Солтүстік Қазақстанда агробизнес 2020 мемлекеттік бағдарламасы сәтті жүзеге асуда. Облыста соңғы 3 жылдың ішінде 11 сүтті тауарлы ферма ашылған. Кәсіпкерлер ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қорынан ырыс бағдарламасы арқылы 415 миллион теңге несие рәсімдепті. Қарашатқа жерлестеріміз 900-ден аса сүтті бағыттағы ірі қара сатып алған. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Қызылжар ауданына қарасты Большой Малышинская агроқұрылымы 15 жылдан бері егін егумен айналысады. Былтырдан бастап серіктестік мал шаруашылығын дамытуды қолға алып сүтті тауарлы ферма ашыпты. Зеңгібаба төлдерінің жем азығын шаруашылық қызметкерлері өздері дайындайды. Олар жыл сайын 1300 гектар жерге ырыс дәнін сіңіреді екен. Өнімнің 20% сиырларға беріледі. Бұрын біз маусым бойынша жұмыс істейтінбіз. Қызметкерлерім қыс келісімен көктемге дейін демалысқа кететін. Ал былтырдан бастап мал шаруашылығымен айналысуды қолға алды. Қазір ісімізді қыста да жалғастырамыз. Серіктестік былтырғы жылдың тамыз айында ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қорынан 38 миллион теңге рәсімдепті. Ол қаражатқа шаруашылық Ресейден 100 бас аналық қара шұбар сиыр сатып алған. Олар күніне орта есеппен 14-15 литрден сүт береді. Планах расширить. Жоспарымызда аналық сиырлардың басын 300-ге дейін жеткізу бар. Ол үшін бізде барлық жағдай жасалған. Алдағы уақытта азық базасының аумағын ұлғайтамыз. Сондай-ақ біз күніне 1,5 тонна сүт өткізуді ойластырудамыз. Ерғали Ғабдулин болашақта сүт таситын көлік сатып алуды жоспарлайды. 3 миллион теңге тұратын машина үшін фермер ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қорынан тағы да несие рәсімдепті. Ал мына 5 тонналық сүт салқындатқышты кәсіпкер жуырда орнатқан. Енді елді мекен тұрғындары ақты жаңадан ашылған сүт қабылдау пунктіне өткізе алады. Сондай-ақ бұл жерден 6 адамға 2 қолға 1 күрек табылған. Виктор Элленберг фермада 1 жылға жуық еңбек етеді. Ол ай сайын 60 мың теңге жалақы алады. Стабильная зарплата. Жалақымыз уақытылы беріледі. Қазір қыстада еңбек етуге жұмыс табылды. Бұрындары осы уақытта ауылда 2 қолға 1 күрек таппайтынбыз. Бұл өңірде соңғы 3 жыл ішінде арыс мемлекеттік бағдарламасы көмегімен ашылған жалғыз сүтті тауарлы ферма емес. Ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры арқылы теріскейде 11 бағдарлама сәтті жүзеге асқан. Кәсіпкерлер 415 миллион теңгеге 900-ден аса сүтті бағыттағы ірі қара және өндіріске қажет түрлі құралдар сатып алған. Ал биыл облыста тағы да 7 сүтті тауарлы ферма ашу жоспарда бар. Сумма займа до 60 миллионов тенге. Біз кәсіпкерлерге жылды 11% 60 миллион тенгеге дейін несие береміз. Оның 7% мемлекет қаржыландырғандықтан, қалған 4% бизнес субъектісіне тиесілі. Займшы негізгі қаражат суммасын 2 жылға дейінгі мерзімде төлеуден босатылып, тек пайыздық мөлшерлемесін өтейді. Қарыз алушы несиені 7 жыл ішінде қайтаруы тиіс. Ал өңірде 3 жыл ішінде сүт қабылдау пункттерді ашу және дамыту бағдарламасы бойынша 51 миллион теңгенің 10 жобасы іске асыпты. Биыл Қызылжар және Айыртау аудандарында сүт қабылдау фермалары ашылмақ. Байболат Құлтанов, Гүлнар Қалиев, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна.